Өткен жылдың қорытындысы бойынша үшінші қалалық емхана алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсету мекемелер арасында үздік деп танылған. 62 мыңнан астам солтүстік қазақстандыққа жәрдемге келетін емдеу мекемесі келешекте де қызмет сапасының деңгейін арттыра бермек. Толырақ тілшіміз тарқатып айтсын. Зариана Гайсина ауруханадағы жас мамандардың бірі. Өткен жылы Қарағанды мемлекеттік медициналық университетін тәмамдаған соң, ол туған өлкесіне оралуды жөн санаған. Қазір жалпы тәжірибедегі дәрігер жеті айлық нәресте Алисаны қарауда. Ақ халатты Абзалжан бүгіндері медицина саласына үлкен көңіл бөлініп жатқандығын алға тартады. Решила вернуться на родину, так как... Мен осында жас маман болып келдім. Емхана маған ұнайды. Білікті мамандар жұмыс жасайды. Әрдайым өз тәжірибелермен бөлісіп отырады. Емдеу мекемесінің материалдық техникалық базасы да мықты. Жылдан жылға жаңартылуда. Жақында жалпы тәжірибедегі дәрігерлер арасында Алматы қаласында өткен мастер-классқа қатысып қайттым. Онда алған барлық білімімді жұмыста қолдануға тырысамын. Өткен жылдың қорытындысы бойынша емхана алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсету мекемелері арасында үздік деп танылған. Мұндағылар оның барлығы құрылғыларды жаңартуға бөлінген үлкен қолдау мен сапалы қызмет көрсетудің арқасында мүмкін болды деп отыр. Қондырғылардың жаңасын алмастырылуын науқастар да қолдайды. Айталық жуырда мұнда көздің ішкі қысымын анықтауға арналған құрал алыныпты. Осы сынды заманауи жабдықтар ауруды дер кезінде анықтап, нақты диагноз қоюға жол ашқан. Сейчас оборудование очень серьезное. Әрине, құралдардың жаңғыртылуы қуантарлық жағдай. Ол сапалы қызмет көрсетуге мүмкіндік береді. Өте ыңғайлы. Жалпы мұндағы дәрігерлер өз жұмысын жақсы біледі. 2015 жылы емхана ұжымына екі жас маман қосылса, былтыр 20-дан астам ақ халатты абзалжан келген. Емдеу мекемесі алдағы уақытта бұл бағыттағы жұмыстарды жалғастыруды көздеп отыр. Алдымызға қойған мақсаттарымыз осы кадрлар жүйесін әрі қарай жақсарту. Алдымызға қойған тағы бір мақсаттың бір информационлық технологияны алға қара жақсарту және жаңадан құрал жабдықтар аспаптар сатып алу. Биылғы 15-ші жылдың өзінде мінекей 6 миллион 900 теңгеге бөлініп жүрек қан тамырларын диагностикалау үшін аппарат сатып алуға да бүгінгі күннің өзінде міне ақша бөлініп отыр. Сондықтан ойлаймын, бұл саламатты Қазақстан бағдарламасы біз үшін өте көп пайдасын келтірді деп. Емхананың 62 мыңнан астам емделушісі бар. Жалпы бүгіндері мұнда 79 дәрігер мен 220-дан астам орта медициналық персонал науқастарға қызмет көрсетеді. Мағжан Ахымадина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.